Қазақстанда 1,5 миллионнан астам адам декларация тапсырды. Әлі 100 мыңға жуық азамат салық есебін ұсынуы тиіс. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Жалпыға бірдей декларациялаудың екінші кезеңі биыл 1 қаңтарда басталды. Алғаш рет мемлекеттік мекемелер мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері олардың жұбайлары мен бар байлығын жария етуге міндеттелді. Яғни шетелдегі мүлкін банктегі есепшотын көрсетуі қажет. Үйіндегі қымбат бұйымы мен ақшасында жасырмаған жөн. Тұрғын үй қорындағы салымы да жария етуге жатады. Декларацияны қағаз түрінде тапсыру мерзімі 15 шілдеде аяқталды, ал 15 қыркүйекке дейін онлайн қабылданады. Жалпы, егер декларацияны 15 қыркүйекке дейін азаматтар тапсырмаса, онда оған мемлекеттік кірістер органдары хабарлама жібереді. Және ол хабарламаны алғаннан кейін азамат 30 күнтізбелік күн ішінде декларацияны тапсыру керек. Егер де уақытылы тапсыра алмай қалса, онда алғашында оған ескерту беріледі. Егер де бір жылдың ішінде аталған бұзушылық қайтадан қайталанса, оған 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған.